Елдегі шағын және орта бизнестің критерийлері соңғы 8 жылда өзгермеді. Сол себептен, кәсіпкерлік нысандарда еңбек ететін адам саны бүгінде осы өлшем шарттарға сай келмей тұр. Толығырақ экономикалық шолушы Бақыт Топтаевадан білсек, Бақыт, бұл мәселе көптен бері талқыланып келеді. Қандай да шешім ұсыныс бар ма қазіргі таңда мамандардың тарапынан? Қайырлы кеш көрермен. Жайнагүл, білесіз бе, негізі бұл бүгін ғана туындап тұрған мәселе емес, көптен бері талқыланып келе жатыр расымен. Енді бұл өзі бір терең макроэкономикалық талдауды қажет ететін сала. Енді әрине сарапшылар ортаға салған ұсынысты қазір жеткізіп көрейін. Алда бұл нарығайдар. Қазақстандық тұрғын үй нарығындағы дайын баспана бағасы соңғы бір жылда 3,3%-ға арзандады. Атап айтқанда, Қонаев қаласында 16%-ға төмендесе, Алматыда 6,7%-ға, Оралда 3,1%, ал Астанада 2,8%-ке түсті. Тек Талдықорғанда 9%-ға қымбаттап, тұрғын үйдің шаршы метрі 338.300 теңгені құрады. Атырауда 8, Петропавлда 5%-ық өсім байқалған. Ал жаңадан бой көтерген көп қабатты үйлердің бағасы ел бойынша 3%-ға өскен. Ұлттық статистика бюросының хабарлауынша, жалға беру құны да 3%-ға дейін көтерілген екен. Осы себептен болар, қазақстандықтар риэлтор қызметінен бас тарта бастады. Мұндай пайымды былтырғы жылдың қорытындысына қарап жасауға болады. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, 2023 жылы жылжымайтын мүлік саласындағы қызмет бағасы 1,800 миллиард теңгеге жуықтаған. Бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 22%-ға көп. Көп қабатты тұрғын үй пәтерлеріне жасалған келісім саны 45%-ке дейін өскен, яғни 110 миллиард 700 миллион теңгенің саудасы қызған. Ал риэлтор қызметіне жұмсалған қаржы екесе төмендеп 17,5 миллиардты ғана құрады. Жылжымайтын мүлік саласында көрсетілетін қызметті жіктеп қарасақ, жалға беру мен жеке мүлікті басқару үлесі артқанын байқаймыз. Мұнда 1,200 миллиард теңге айналымда болған өсім 26% шамасында. Сол сияқты қосалқы жалдау қызметінде өсім 17,5% құрады. Оның сомасы 302 миллиард теңгеге жуықтаған. Кәсіпкерлік субъектілерінің өлшем шарттары, яғни критерийлері 2015 жылдан бері өзгермеген. Жуырда экономикалық зерттеу институтының бәсекелес ортаны зерттеу орталығы осы тақырыпта мақала жариялаған болатын. Бүгінде бизнес субъектілері екі түрлі сипатқа қарай жіктеледі. Бірі кәсіпкердің қарамағындағы жұмысшылардың жылдық орташа саны болса, екіншісі жылдық орташа табысы. 8 жыл бұрын Қазақстанда заңды тұлға ретінде тіркелген шағын кәсіпке орта есеппен 7 адам жұмысқа тартылған. 2023 жылы 5 жұмысшы қалданған. 2015 жылы орта бизнесте 128 адам еңбек етсе, былтырғы көрсеткіш 121-ге дейін төмендепті. Енді микро шағын орта кәсіптің жылдық орташа табысына үңілсек, былтыр микро кәсіптің 98%-ы 20 мың айлық есептік көрсеткішке дейінгі мөлшерде пайда тапқан. Шағын бизнестің 90%-ы 30-дан 200 мыңға дейінгі айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде пайда көрсе, орта бизнес үшін бұл көрсеткіш 300 мыңнан басталып 2 миллионға дейін жеткен. Мемлекеттік кірістер комитетінің дерегін талдай келе, орталық сарапшылары мынадай тұжырымға келді. Дәл осы микро шағын және орта бизнеске белгіленген табыс шегі 1,5 есе жоғары тұр. Шағын бизнес жұмысшы саны 100-ден кем болмайтын, жылдық орташа табысы 300 мың айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде белгіленген заңды тұлға. Ірі бизнес деп танылу үшін кәсіпкердің қарамағындағы адам саны 250-ден кем болмауы шарт. Жылдық орташа табысы кемінде 3 миллион айлық есептік көрсеткіш мөлшерін құрауы тиіс. Ал орта бизнес осы екеуін арасындағы сипатқа ие болады. Бұл өлшем шарттар қазіргі жағдайға сай келмей тұр. Яғни бүгінде шағын деп отырған кәсіптің өлшемі микробизнеске тән. Ал орта бизнестің қазіргі сипаты шағын кәсіпкерлікке көбірек келеді. Жылдық орташа табыстың шегі 1,5 есе төмендетілсе, микробизнестің саны шамамен 2%-ға кемейді. Шағын бизнес 4%-ға көбейеді. Ал орта кәсіпкерлік субъектілерінің саны 30%-ға азаяды. Кәсіпкерлік субъектілерінің өлшем шарттарын қайта қарау арқылы әділ есеп жүргізуге, әрі бизнестің жаңғыруына жағдай жасауға болар еді. Мәселенің маңыздылығын ескерсек, бұл жұмысты мемлекеттік органдар, бизнес қауымдастығы және мүдделі тараптар бірлесе жүргізу қажет деп есептеймін.
Жалпы елде 2 миллионға жуық шағын және орта кәсіпкерлік субъектісі бар. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілінің айтуынша, ондағы орта бизнестің үлесі төмендеу. Есесіне 2 жылда шағын бизнестің саны 58% артқан, бірақ орта бизнес санатына өтуге асықпайды. Осы ретте кәсіпкерлер палатасы мынадай ұсыныс білдірді. Экономиканың секторына, саласына байланысты осы субъектілерді жаңағы топтарға бөлуді қарастыру керек. Мысалы, ауыл шаруашылығы саласында төмен маржиналдық мәселесі бар. Сондықтан бұл жерде жаңағы жұмысшылардың санына байланысты оның белгілі бір критерийлерге бөлуді өзінше бұл әртүрлі саланың өзінің ерекшеліктеріне байланысты қарастыруда орынды деп есептеймін. Бүгінгі экономикалық шолу осымен тәмам. Жайнагүл, сөз сізге, өзіңізде. Рахмет, Бақыт. Хабарымызды жалғастырамыз.